қанның химиялық құрамы және қан плазмасының құрамы. Қанның функциялары. Біріншіден тасымалдаушы қызмет атқарады. Реттеуші организмде қорғаныс қызметін атқарады. Ересек адамдар ағзасында қанның жалпы мөлшері ерлерде 4,9, 5,2 литрға дейін болса, әйелдерде 3,8, 4,5 литр. Қан клеткалары 45% кезінде плазма 55%. Қан химиялық заттарды тасымалдайтын және ағзаның ішкі ортасының тұрақтылығын қамтамасыз ететін сұйық ткань. Ол клеткалардан, яғни формалық элементтерден және клетка сыртындағы сұйықтықтан, плазмадан тұрады. Плазма формалық элементтер болмайды плазмада. Қанның құрамы жалпы мөлшер дене салмағының 6-8% немесе 4-6 литр құрайды. Қанның құрамы плазмадан 52-58% және формалық элементтерден 42-48% тұрады. Формалық элементтерге біз эритроциттерді, лейкоциттерді және тромбоциттерді жатқызамыз. Қанның көлемінің өзгеруіне байланысты гиповолемия және гиперволемия болуы мүмкін. Қан бізде депо қор ретінде бауырда 15-20%, тері асты тамырларда 10% және көк бауырда 1-2% жинақталады. Қан плазмасының сипаттамасына келетін болсақ, ақшыл сары сұйықтық 90% судан және 1% еріген заттардан тұрады. Қан плазмасының физико-химиялық көрсеткіштеріне келетін болсақ, тығыздығы 1024-1030, pH мәні 7:36-7:44, депрессиясы 0:56 градус және осмотикалық қысым шамамен 7:6 болса, онкотикалық қысым 0:02-ні құрайды. Қан плазмасының құрамына келетін болса, қан тығыз қалдықтан 17% және судан тұрады. Минералды заттар мен органикалық заттардан тұрады. Минералды заттарға біз катиондар мен аниондарды жатқызсақ, органикалық заттардың өзі құрамында азоты бар және азотсыз деп бөлінеді. Құрамында азоты барға белоктар мен белокты емес қосылыстар жатса, азотсызға көмірсулар мен липидтерді жатқызамыз. Қан плазмасының барлық химиялық заттарын келесі топтарға бөлуге болады. Қан плазмасының минералды заттары, қан плазмасының органикалық заттары. Қан плазмасының органикалық заттары азотсыз органикалық қосылыстар және құрамында азоты бар заттар деп бөлінеді. Қанның физикалық химиялық көрсеткіштеріне көлемін, меншікті салмағын, онкотикалық қысым мен осмотикалық қысымды жатқызамыз. Қанның биохимиялық сараптауының диагностикалық маңызы өте зор. Біріншіден қалыпты мөлшерді білу, қалыпты жағдайдан ауытқуды түсіну және диагноз қою үшін пайдалану. Емдеу барысында болжамды бақылау және клиникалық зерттеулер жүргізуде өте маңызды. Қан клеткалары негізінен эритроциттер және лейкоциттер түрінде болады. Лейкоциттер гранулоциттер және агранулоциттер. Гранулоциттерге біз нейтрофилдерді, эозинофилдерді және базофилдерді жатқызсақ, агранулоциттерге бір ядырлы лейкоциттерді деп атаймыз немесе моноциттер мен лимфоциттерді жатқызамыз. Моноциттер қалыпты жағдайда 4%-ын құраса, лимфоциттер 24%-ын құрайды. Эритроциттің тіршілік циклы. Біріншіден пролиферация жүргізіледі, клеткалық дифференцировкаға қатысып, жетілу жүреді. Екіншіден белсенді қызмет кезеңі эритроциттердің 90-120 күн және дегидратацияға ұшырайды одан кейін. Эритроциттердің негізгі қызметтеріне келсек, эритробласттың ядрасыз дериваты болып табылады. Жетілген эритроцитте ядра, хроматин, белоктар мен липидтер синтезінің аппараты болмайды. Эритроциттерде митохондриялар болмайды. Қанда эритроциттердің жалпы мөлшері 3,7-4,7 миллион микролитр. Негізгі қызметі тыныс алуға қатысады. Сонымен қатар қоректік, қан ұйу процестеріне қатысады, түрлі ферменттерді және витаминдерді тасымалдауға қатысады. Сонымен қатар қан тобын анықтауда да маңызды қызметтер атқарады.
Қан ағымындағы циркуляциясының бүкіл мерзімінде эритроциттің газды тасымалдауы үшін екі бүгілген диск тәрізді формасын сақтауы, эритроциттердің химиялық құрамы мен құрылысын және мембранасын қасиеттерімен түсіндіріледі. Лейкоциттер, яғни формулалық элементтері, қанның ақ клеткалары деп аталады. Лейкоциттерді екі топқа жіктейміз, агранулоциттер және гранулоциттер дедік. Нейтрофильдер. Негізгі қызметі ағзаның инфекциядан қорғау, инфекциялар кезінде бактериялардың ағзаға енген жерінде көп мөлшерде жинақталады. Егер жоғарылау кезінде, инфекциялар кезінде, абцесс, аппендицит, пневмония, пилонефрит, ангина, менингит, сепсис сияқты ауруларда миокард инфаркты, күйіп қалу, лейкоздар кезінде жоғарылауы мүмкін. Ал төмендеуі керісінше, малярия, туберкулездің кейбір түрлерінде, гепатит, грипп, анемия кезінде. Эозинофилдер. Эозинофилдер аллергиялық ауруларды көрсетеді. 1-5% жоғарылау бронхиальды астма, аллергиялық дерматит, дәрілік аллергия, ісіктер кезінде. Келесі базофилдер. Аллергиялық реакцияларда қабыну процестерінде 0,5%. Жоғарылау аллергиялық реакциялар кейбір лейкоздар, лимфогранулематоз, қалқанша безінің гипофункциясы кезінде. Лимфоциттер ағзаның басты қорғаушылары, басты информаторлары, макрофактор болып табылады. 25-35% кездеседі. Жоғарылауы кейбір инфекцияларда коклюш, вирусты, гепатит, цитомегаловирусты инфекция, туберкулез, сифилис және лейкоздар кезінде. Ал төмендеуі ауыр инфекциялық аурулар, қатерлі ісіктер, иммуножетіспеушілік жағдайларында және глюкокортикоидтармен емдеу кезінде. Моноциттер. Моноциттер жетілмеген клеткалар. Олар макрофакторға айналып, негізгі қызметін атқарады. Иммундық реакцияларға қатысады. 1-8% жиілікте кездеседі. Жоғарылауы инфекцияларда инфекциялық мононуклеоз, малярия, сифилис, бруцеллез кезінде. Саркоидоз, лейкоз, лимфогранулематоз және ревматоид артрит, васкулиттерде. Нейтрофильдердің зат алмасуы және қызметтерінің ерекшеліктері. Құрамында коллагеназа, эластаза, катапсиндер типтес, протеиназалар бар, лизосомалар көп мөлшерде болады. Көп мөлшерде лизоцим бар, олар микроорганизмдер мембраналарының полисахаридті бөліктерін зақымдайды. Қан плазмасы белоктарының қызметтері буферлік жүйеге қатысады, осмотикалық қысым, ұстап тұру үшін тасымалдау, кейбір заттарды қанның қоймалжымдылығы, амин қышқылдарының қоры және қорғаныс қызметін атқарады. Альбуминдер. Қанның ең жеңіл белоктары салыстырмалы молекулалық тығыздығы 70 000. Жоғарылау себептері дегидратация, шок, альбуминдерді көп мөлшерде тамыр ішілік енгізу кезінде. Төмендеуі гипоальбуминемия деп аталады. Гломерулонефрит, нефроз, бүйрек жетіспеушілігі, ісік, лейкоздар кезінде. Қанның глобулиндері белоктардың альфа-1, альфа-2, бета және гамма фракциялар түрінде болады. Енді өткір фазаның белоктары. Өткір фазаның белоктарына біз С-реактивті белок, альфа-макроглобулин, антитрипсин, гаптоглобин және криоглобулинді жатқызамыз. Өзіне тән қызметтерін атқарады. Гаптоглобулин плазматикалық белоктардың гликопротеидтердің тобы, тіндердің зақымдалуы, қабынуы, ісікті процестерге жауап ретінде концентрацияда көбейсе өзгешелік емес жоғарылайды. С-реактивті белок. Сау адамның қан сарысуында болмайды, бірақ қабыну және тікандер некрозымен сипатталатын патологиялық жағдайлар кезінде анықталады. Өткір кезең белогы деп те аталынады. Альфа-1 гликопротеиннің полианиондарға және гепаринге туыстығы жоғары. Антихимия трипсинді әсері бар.
Бұл белок антигепаринді әсер көрсетеді және гепаринің бос формасының мөлшерін реттейді. Альфа-1 нейтрамин гликопротеин құрамында көп мөлшерде сиял қышқылдары бар белоктар. Қазіргі кезде ол С1 эстеразды ингибитор ретінде белгілі, оның туа біткен жетіспеушілігі ангеневротикалық ісінуге әкеледі. Цирулоплазмин – бұл гликопротеид құрамында мысы бар белок, полифенолдардың және диаминдердің оксидазасының қасиеттерін көрсетеді. Жетіспеушілігі кезінде мысты тасымалдаудың бұзылуына келеді және соның салдарынан бізде гепатолентикулярлы дегенерация дамып, Вильсон-Коновалов ауруы дамиды. Альфа-2 макроглобулин қан плазмасының және клеткалардың протеин киназаларын ингибиторы. Альфа-1 антитрипсин өткір фаза белоктары протеиназалардың трипсин, яғни химиотрипсин, кининоген, плазмин және тағы басқалардың ингибиторы. Тропонин G тропонинді комплекстің карди өзгешелік белогы. Ол бұлшықеттің жиырылуын іске қосушы механизмге қатысады. Келесі альфа-фетопротеин. Гликопротеин эмбрионалды гепатоциттерге синтезделеді. Миоглобин. Бұлшықеттердің гемопротеиді. Трансферин – темірді тасымалдаушы белок, бета-глобулиндерге жатады. Бұнда патология кезінде қан плазмасының кейбір белоктарының мөлшері көрсетілген. Бұл белоктар төмендеу немесе жоғарылау арқылы көрсетілген клиниканы береді. Дифференциалды диагностика кезінде маңыздылығы өте жоғары. Қанның белокты құрамының бұзылыстары гипопротеинемия, гиперпротеинемия және диспротеинемия, дефектопротеинемия, парапротеинемия түрінде көрініс береді. Келесі слайдта осы гиперпротеинемия, гипопротеинемия және парапротеинемия кезінде қай ауруларда болатыны көрсетілген. Диспротеинемиялар өткір қабыну процестерінде және созылмалы қабыну процестерінде кездеседі. Диспротеинемиялық сынамалар жүргізілу арқылы анықталады, яғни Вельдман, сулемалық және тимолды сынамалар. Гиперлипопротеинемиялардың түрлері. Бірінші түрі гиперхиломикронемия, екінші түрі гипербетта липопротеинемияның екі нұсқасы бар. Тығыздығы төмен липопротеидтер мөлшері жоғары, яғни холестериннің мөлшері жоғары, және тығыздығы төмен липопротеидтер, және тығыздығы өте төмен липопротеидтердің мөлшері жоғары, яғни холестерин мен бейтарап майлардың мөлшері қалыпты жағдайдан көп болады. Үшінші түрі флотерлеуші гиперлипопротеинемия. Пребетта липопротеиндердің тығыздығы өте төмен липопротеидтердің бетта липопротеидтерге, яғни тығыздығы төмен липопротеидтерге айналуы бұзылады. Төртінші түрі гиперпребетта липопротеинемия. Тығыздығы өте төмен липопротеидтер мөлшері күрт жоғарылайды. Хиломикрондар болмайды. Бесінші түрі гиперпребетта липопротеинемия және хиломикронемия. Қанда бейтарап майлардың және холестериннің мөлшері артады. Диагностикалық мәні бар ферменттер көрсетілген. Келесі таблицада сіздерде аспартат
аспартата мина трансфераза, яғни АСТ, аланина мина трансфераза, АЛТ, лактатты гидрогеназа, ЛДГ, және изоферменттердің, сонымен қатар креатин фосфокиназаның өзіне тән диагностикалық мәнде өзгеруі көрсетілген. Осыған байланысты клиникада диагноз қою үшін маңыздылығы жоғары. Сілтілі фосфатаза бауыр изоферменттері, сүйек изоферменттері, қышқыл фосфатаза, изоферменттер, қарапайым және альфа-амилаза мен холин-эстераза берілген. Қандай патологияда қалай өзгереді? Қанның ақуызды емес азотты заттары. Қанның қалдық азоты, қанның белокты емес азоты, қан плазмасы белоктарынан алынған кейінгі қалған заттарының азоты. Ол мочевина азотынан 50%, амин қышқылдар азотынан 25%, зәрі қышқылынан 4%, креатиннен 5%, креатининнен 2,5%, эрготианиннен 8%, аммиактан және индиканнан 0,5 тұрады. 5% азот полипептиттерде, глутатионда, билирубинде және басқа да белокте емес қосылыстарда болады. Қалыпты жағдайдағы қалдық азоттың мөлшері 14,3-28,6 миллимоль литр. Креатинин мочевинамен комплекс түрінде болады, ол бүйрек қызметінің көрсеткіші болып табылады. Азотемия. Қанда қалдық азот мөлшерінің артуы, бүйректің азот шығарушы қызметінің бұзылуы, бүйрек жетіспеушілігі кезінде болады. Бұл ретенционды азотемия деп аталады. Себептері көрсетілген. Тіндік белоктардың қарқынды ыдырауы салдарынан қанға құрамында азот бар заттардың көп мөлшерде түсуі продукционды азотемия деп аталады. Төменде себептері көрсетілген. Мочевина бауырда синтезделеді. Жоғарылауы өткір бүйрек жетіспеушілігі, созылмалы бүйрек жетіспеушілігі, төмендеуі бауыр циррозы, фосфор, мышьякпен және тағда басқамен улану. Зәр қышқылы, пуринді негіздер, аденин мен гуанинның ыдырауының соңғы өнімі, жоғарылауы гиперурикемия, подагра кезінде, жоғарылауы нуклеопротеиндердің қарқынды ыдырауы, бүйрек аурулары, жүрек декомпенсация, диабетикалық кома, лейкоздар және гемолитикалық анемиялар. Креатин. Креатинурия балаларда кездеседі. Креатинурия ересектерде бұлшық етінің аурулары, прогрессивті бұлшық ет дистрофиясы, миастения, миотония, миозит кездерінде. Креатинурия гипертиреоз, қантты диабет, акромегалия, адисон ауру және инфекциялар кезінде. Креатинин азотты алмасудың соңғы өнімі, зәрмен шығарылады. Жоғарылау бүйрек ауруларында бүйрек фильтрінің зақымдалуы кезінде. Шектің жүрмей қалуы, зәр шығару жолдардың бітеліп қалуы бүйрек үсті безінің гиперфункциясы және жүктілік кезінде. Көмірсулы алмасудың көрсеткіштеріне қанның глюкозасы, сирамукоидтар, сиял қышқылдары, сүт қышқылы, пируват жатады. Глюкоза гипергликемия деп аталады. Егер шамадан тысқанда көп мөлшерде кездессе, физиологиялық және патологиялық түрде болуы мүмкін. Гипогликемия деп
глюкозаның мөлшері 3,3 миллимоль литрден төмен болса, айтамыз. 2,7 миллимоль на литрден төмен болса, гипогликемиялық комада мыйды. Липид талмасының көрсеткіштеріне жалпы холестерин, бета-липопротеиндер, жалпы липидтер, ацетилглицеридтер, фосфолипидтер және бос май қышқылдары жатады. Төмендегі таблицада қанның биохимиялық талдауының клиникалық мәні, яғни осы көрсетілген қалыпты нормалар белгіленген таблица ұсынылуда. Назарларыңызға рахмет.